Құрметті магистранттар, бүгін сіздерге зерттеуді ұйымдастыру және жүргізу атты тақырыпта дәріс ұсынылады. Дәрістің жоспары: зерттелетін адамдарды таңдау, бірінші сұрағымыз. Екінші сұрақ: зерттеу әдістерін таңдау. Үшінші: зерттеу жүргізу шарттарын ұйымдастыру. Төртінші: зерттеуді жүргізу материалдар жинау. Бесінші: зерттеу нәтижелерін өңдеу. Алтыншы: қорытындыларды тұжырымдау. Жетінші: жұмысты рәсімдеу. Бірінші сұраққа тоқталайық. Бірінші сұрағымыз: зерттелетін адамдарды таңдау. Зерттелетін тұлғалар өздерінің сипаттамалары бойынша барынша бірдей болу тиіс. Тек осы жағдайда ғана педагогик процестің тиімділігі зерттелетін эксперименталды топтың жақсы физикалық дамуы есебінен емес, жаңа оқу тәрбие элементі есебінен қол жеткізіледі деп айтуға болады. Яғни, біздер зерттеу жүргізгенде біздерде мысалы эксперименталдық топ және тексеру топ болады. Сол екі топ, мысалы 10 бала алсақ, немесе 15 бала алсақ, солар бір-біріне сай болу керек. Сай болғанда дене даму жағынан, дене дайындылық жағынан. Неге? Себебі біздер осы екі топты бір-біріне тең қылуымыз керек. Себебі біздер сол тең қылдырсақ, яғни біздер айтуымызға болады. Яғни басқа факторлар экспериментке дейін ешқандай осыған кедергі жасаған жоқ. Зерттеу әдістерін таңдау үшін негізгі бағыт оның міндеттер болу керек. Жұмыстың алдында қойылған міндеттер, оларды шешу тәсілдерін анықтайды, ал болуы және зерттеудің тиісті әдістерін таңдау. Бұл ретте зерттелетін құбылыстардың өзіндік ерекшелігіне сәйкес келетін әдістерді таңдау маңызды. Мысалы, біздер зерттеудің барысында бірнеше міндеттерді қоямыз. Соған байланысты сол міндеттерді шешу үшін біз әдістерді таңдаймыз. Мысалы, мынандай әдістер таңдауға болады. Бұл сауалнама, әңгімелесу, сұхбат және анкеталық сұрау, бақылау сынақтары, тестілеу, хронометрелеу, сараптамалық бағалау, педагогикалық бақылау, педагогик тәжірибе, математикалық өңдеу әдістері. Зерттеу жүргізу шарттарын ұйымдастыру. Педагогик эксперимент ұйымдастыру жұмыстың барлық кезеңдерінің бір ізділігін анықтайтын, оның жүргізілуін жоспарлаумен, сондай-ақ толыққанды зерттеуді қамтамасыз ететін барлық жағдайларды дайындаумен байланысты. Бұған тиісті жағдайды, аспаптарды, бақылау, жоспарлау, эксперименттік және бақылау топтарын таңдау кіреді. Педагогик экспериментті табысты өткізу үшін белгілі бір жағдайлар қажет. Спорттық базасын болуы, спортзал, бассейн, стадион, тиісті құралдар жабдықтар, гимнастикалық снарядтар, доптар, шаңғы, коньки және тағы басқа. Яғни, осы сұрақты қорытындылағанда, біздер экспериментті бастаудың алдында біздер сол экспериментальдық базаны біздер әзірлеуіміз керек. Яғни, оған спортзалымыз бар ма, бассейніміз бар ма, тағы сол сияқты сондай құрал жабдықтарды бәрін әзірлеуіміз керек. Зерттеуді жүргізу. Жұмыстың осы кезеңінде таңдалған зерттеу әдістерінің көмегімен ұсынылған гипотезаны тексеру үшін қажетті эмпирикалық деректерді жинау. Педагогик эксперимент оқу сабақтарын өткізуде, олардың тиімділігін тіркеуді қамтитындығына байланысты, олар әрдайым келесі схема бойынша құрылады. Яғни, біздер бастапқы зерттеу жасаймыз, содан кейін сабақтарды өткізу, одан кейін аралық зерттеу, содан кейін сабақтарды өткізу, сосын соңғы зерттеу. Бастапқы, аралық және соңғы зерттеулер ағымдағы ақпаратты жинау әдістерінің көмегімен көрсеткіштерді алуды қарастырады. Ал сабақтарды өткізу белгіленген оқу тәрбие процесін тікелей іске асыруды қамтамасыз етеді. Жаңа құралдарды, әдістерді және тағы басқа қолдану. Деректерді бастапқы өңдеу.
әрбір зерттеудің нәтижелерін мүмкіндігінше оны аяқтағаннан кейін өңдеу маңызды. Әзірге экспериментатордың жындысы қандай да бір себептермен тіркелмеген, бірақ істің мәнін түсіну үшін қызығушылығын танытатын егжей-тегжейлерді көрсете алады. Жиналған деректерді өңдеу кезінде олардың немесе жеткіліксіз, немесе олар қарама-қайшы болуы мүмкін. Сондықтан түпкілікті қорытындылар үшін негіз болмайды. Мұндай жағдайда зерттеуді қажетті толықтырулар енгізуге отырып жалғастыру қажет. Көп жағдайда өңдеуді алынған деректердің кестелерін, жиынтық кестелерін құрастырудан бастаған жөн. Қолмен және компьютерлік өңдеу үшін бастапқы жиынтық кестеге ең жиі бастапқы деректер енгізіледі. Соңғы уақытта математикалық статистикалық өңдеудің басым нысаны компьютерлік болып табылады. Сондықтан кестеге сізді қызықтыратын барлық белгілерді ондық сан түрінде енгізген жөн. Яғни бұл жерде айтылған нәрсе, біздер зерттеу нәтижелерін өңдегенде біздер алдын ала кестелерді дайындаймыз. Мысалы 100 метрге жүгіруден, лақтырудан, тағы сол сияқты. Бұлар бір алдын ала кестелер болады. Соның ішіне мысалы 100 адамды біздер тексерсек, сол 100 адам бәрі кіреді. Одан кейін біздер қорытынды таблицалар жасаймыз. Яғни бұл жерде қорытынды таблицаларда уже зерттеушілердің тек қана орта арифметикалық көрсеткіштері жатады. Деректерді математикалық өңдеу. Бұл жерде мынандай математикалық көрсеткіштер өңделінеді. Бұл орта арифметикалық мөлшер. Құрметті магистранттар, сіздер мына мектептен сіздер өттіңдер, орта арифметикалық мөлшер. Мысалы, біздер орта арифметикалық мөлшерді қалай есептейміз? Бұл банаға, мысалы, класста немесе топта 30 адам болса, 30 адамның біздерде әрқайсының өзінің сандық мөлшерлері бар. Сол 30 адамның сандық мөлшерлерін қосып, соның қосындысын біздер 30-қа бөлгенде, біздер орта арифметикалық мөлшерді табамыз. Орташа квадраттық ауытқу, яғни бұл қандай нәрсені белгілейді? Яғни мына группаның ішінде мына орташа арифметикалық мөлшерді біздер тапсақ, мысалы біздер мына 100 метрден балалардың 13,4 біздер секундта орта арифметикалық мөлшерді таптық. Енді группаның ішінде кейбірлері одан ұзақ, кейбірлері одан төмен жүгіру мүмкін. Сондықтан біздер орташа квадраттық ауытқуды біздер табамыз. Ол біздерге нені білдіреді? Яғни, мысалы, ол өте көп болса, жоғары болса, яғни бұл группа ауытқулығы өте көп. Яғни, біреу үлкен жүгірісте жүгіреді, біреу кішкентай жүгірісте жүгіреді. Сондықтан олардың ауытқуы көбірек болады. Енді вариация коэффициенті үшінші көрсеткішіміз. Бұл да осыған кішкене жақын. Вариация коэффициенті біздерге көрсетеді. Мысалы, бұл группада ауытқулық қандай? Мысалы, бұл вариацияның коэффициенті 10-нан жоғары болса, онда бұл топта бұл топтың ауытқулығы өте көп деуге болады. Деректерді өңдеу кезінде ең жиі кездесетін міндеттердің бірі екі немесе одан көп мәндер қатарының арасындағы айырмашылықтың анықтығын бағалау болып табылады. Қорытындыларды қалыптастыру. Қорытынды бұл зерттеудің мазмұндық қорытындыларын қысқаша түрде көрсететін тұжырымдар. Олар тезістік түрде автордың өзі алған жаңалықтарды көрсетеді. Автор тұжырымдарға ғылымда жалпыға бірдей қабылданған, дәлелге мұқтаж емес ережелерді енгізетіні жиі қате болып табылады. Жұмысты рәсімдеу. Жұмыстың осы кезеңінің негізгі міндеті алынған нәтижелерді жалпы қол жетімді және түсінікті түрде ұсыну,
оларды басқа зерттеулер нәтижелерімен салыстыруға және практикалық қызметте пайдалануға мүмкіндік береді. Сондықтан жұмысты рәсімдеу басылымға жіберілетін жұмыстарға қойылатын талаптарға сәйкес болу тиіс. Құрметті магистранттар, бүгінгі сонымен лекциямыз тамамдап қалды. Сау болыңыздар.